Ал Алматы облысында грек-рим еркін және әйелдер күресінің федерациясы құрылды. Негізгі мақсаты спортқа икемі бар жастарға қолдау көрсету. Дүбірлі жарыстар ұйымдастырып, нағыз таланттардың көпшілікке танылуына жағдай туғызу. Біз мұны демеушілердің көмегі арқылы іске асырамыз. Сонда келешегінен үміт күтіретін жасөспірімдерді қамқорлыққа алып, олардың жарыс кезіндегі жатақжайы мен тамақтану мәселесінде шешетін боламыз. Бұл қамқорлық қала мен ауыл балаларына бірдей жасалады. Тек талабы нық, мақсаты биік болса жеткілікті, дейді федерация басшылары. Жаңа құрылымның тұсаукесер бәсекесі Талдықорғандағы жастар спорт сарайында өтті. Оған облыстың барлық өңірінен 250-ге жуық бозбала мен бойжеткен қатысып, грек-рим, еркін және қыздар күресінен сынға түсті. Ал отандық спорттың саңлақтары жаңа федерациясының жұмысына игі тілектерін жеткізді. Бұл әрине біздің ең бірінші ұйымдастырып отырған шара. Болашақта Алла қаласа бұндай шаралар көптеп ұйымдастырылып, өңіріміздің, еліміздің спортын көтеруге үлкен үлес қосамыз деген үміттеміз.